Қазақстанда жанармай бағасы бір жылда 11% өскен. Үкіметтегі жиында энергетика министрі Қанат Бозымбаев осылай деді. Павлодар мұнай өңдеу зауыты 25 қазан күні іске қосылғаннан кейін елдегі I-92 маркалы бензиннің өндірісі 2,2 есеге артады. Ал жанармай тапшылығына қатысты мәселе желтоқсан айының соңында реттеледі дейді министр. Жалпы бензиннің қымбаттауы өзге де тауарлардың бағасына әсерін тигізді. Мәселен, азық-түлік тауарларының бағасы жыл басынан бері 3,1% өскен. Сондай-ақ маусымдық факторларды ескерсек, 4-90-да жеміс, көкөніс және өзге де ауыл шаруашылығы өнімдерінің бағасы өзгереді дейді ұлттық экономика министрі Тимур Сүлейменов. Мәселен, биыл пияз, сәбіз, қызылша, қой және сиыр етінің бағасы екі есе қымбаттаған. Енді инфляциялық өсімді тұрақтандыру үшін жыл соңына дейін оның деңгейі 6,9-7,5% аралығында ұстау көзделіп отыр деп сөзін қорытындылады министр. Азық-түлік емес тауарлар, яғни дизель отынына, бензин және сұйытылған газ секілді тауарлардың бағасы 5,5%-ға қымбаттады. Жыл басынан бері ақылы қызметтер бағасы да 4,3%-ға өсті. Жалпы инфляция деңгейі қаңтардан осы айға дейін 4,2%-ді құрады. Маусымдық факторларды ескере отырып, мейрамдар қарсаңындағы күндері дәстүрлі түрде жемістер мен көкөністердің бағасы өседі деген болжам бар. Осы орайда ауыл шаруашылығы министрі мен бірлесіп, өңірлік тұрақтандырушы қорларда азық-түлік тауарларының жеткілікті қорын қамтамасыз ету көзделіп отыр.